15-18 şilde aralığında Mongolia elinde jiu-jitsudan alem чемпионат ötken bolatın. Atalgan bayraqtı dodağa alemnin 41 elinen 500-ge juuq sportçı qatıstı. Aybar Esenğaliyev bastağan Atrau oblısının sportçıları 1 altın, 1 kümüş jäne 3 qola medaldi qanjığasına bayladı. Bugünkü bizdiñ studiyamızdıñ kezekti qonağı osı jiu-jitsu sportınan alemdik чемпионатта kola medal jeñip alğan Ghibrat Amirshi bugünkü bizdiñ tañğı studiyamızğa qonaqqa kelip otır. Qayırlı taŋ, qoş keldiñiz. Eñ aldımen osı Mongolia elinde bolıp ötken doda turalı aytıp berseñiz. Bul Mongolia elinde ötken alem чемпионаты, yani 20-nji kezektegi alem чемпионаты. Bul yani ardagerlerimiz yerler arasında elimizden her bir salmakta, her bir mıkta degen sporçılar var. Jağı özünüz aytıp ötkendey, Atrau oblısından Jeñis Nurlıbayev alem чемпионы болуп, Әйгерім Төре Ожина күмішілдеге ие болуп, және осы ардагерлер арасында өзіміздің ағайымыз бізді бастап барған Айбар Есенғалиев қола жүлдеге ие болды. Керемет. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Моңғолия елінің өздерінің яғни көшпенді мемлекет екенін рухани жағынан біздерге көрсете білді. Және Моңғолия мемлекеті қалай айтса екен, яғни біздерді өздерінің этно ауылдық тұрмыс тіршілігін көрсетіп келдің. Өте жақсы кең ауқымды көптеген мемлекеттер, еуропалық мемлекеттер келіп қатынасты. Yani öte жоғары деңгейде өтті және бұл Моңғолияда өткен әлем чемпионаты биылғы жылы, яғни Қазақстан мемлекеті үшін, қазақ спортшылары үшін өте сәтті жарыс болды десек болады, жемісті жарыс болды десек болады. Жаңа айтып өттіңіз, 20-шы өтіп отырған кезекті, иә? Осыған дейінгі өткен сайыстардан естуіңіз бар ма? Ерекшелігі қандай болды? Ерекшелігі, яғни қазақ спортшылары үшін, яғни fighting бөлімінен қазақ спортшылары, яғни топ бастады. Командалық есепте бірінші орынды иеленді. Бұл яғни көптен, яғни тұңғыш десек те болады, көптен яғни қазақ спортшылары қос бірдей алтынды иеленді. Және де әрбір салмақта екі спортшы барады. Яғни сол кез екі спортшы да әрбір салмақтағы яғни биік тұғырдан көрді. Яғни 56 келіде Jeñis Nurlıbayev жеңіске жетсе, екінші спортшы ол үшінші орын алды. Ол талдықорғандық спортшы. Сол секілді басқа да облыс спортшылары топ жарып чемпион атанды. Яғни қазақ спортшылары ерекшеленгені, яғни басқа еуропалық мемлекеттерді мойындатты десе болады. Керемет. Енді әлемдік чемпионат, иә, әлемнің 541 елден 500 қатысушы бақсынаған екен, иә. Бұл енді оңай емес. Бұндай жүлдені алу ненің арқасы деп ойлайсыз? Әрине, ең бірінші адамда яғни 1% талант дейді, қалған еңбекпен келеді. Сондықтан бұның барлығы, яғни маңдай тер, еңбек, және табандылық, тәртіп, шыдамдылық, бұл спорт деген яғни шыдамдылықты талап етеді, мінезі. Яғни осы чемпион болу үшін адам ең бірінші жаттығуын, ұйқысын түзеу керек. Және осы спорттық жолда чемпион болу үшін кейбір нәрселерді, яғни той думандарды қалай айтсақ, кішкене екінші орынға қойып, иә, құрбандыққа шалуға тура келеді. Жарыс кезінде бір келеңсіз оқиғалар болып көрді ме? Жаңағы жарақат алып қалу немесе түсініспеушіліктер болады ғой негізі жарыстарда. Әрине, яғни жеңіс бар жерде жеңіліс жүреді. Мысалы, тек айымыз оңынан туып, әрдайым жеңіске жете беру, иә, сәтті бола бермейді. Бірде жеңіліс болады, бірде жеңіс болады. Яғни жеңілген сайын жеңем деп мінез пайда болып адамда мақсат қоя біледі адам. Яғни жарыста кейде кейбір келеңсіз оқиғалар болады. Яғни біз өзге тілде, яғни ағылшын тілінде болады ол жерде. Сондықтан кейбір яғни файтинг бөлімінде, біздер файтинг бөліміне шығамыз көбіне, сол бөлімде яғни түсініспеушіліктер көп болады. Яғни ортадағы төрешілер, әділқазылар көрмей қалып жатады, яғни соққыларды өзінің ұпайларын бермей жатады. Есептеу кезінде түсініспеушіліктер болып қалады, иә? Сондай сәттер болады. Бірақ енді біздер енді видео қайталау беріп,
ол жерде. Және ол жерде яғни еліміздің көрімнен бол, яғни спортшылар барып жанкүйер болғанның өзі үлкен қолдау білдіреді. Соған байланысты спортшыларымыз қуат алып, түсініспеушілігі болса, яғни видео бағалау арқылы, яғни кейде кешігіп жатады, яғни қонақ үйден спорт аренаға адам спортшылар кешігіп жатады. Салмақ түсіру процесі бар бұл жерде. Сол кезде салмақ түспей жатады. Өте бұл яғни жеңіс, бұл сіздердің көретіндеріңіз, яғни жеңіс. Оның ар жағында қанша қиындық, дайындалу, салмақ қу, тіпті бір айлап адамдар қалай айтсам екен, диета ұстайды ғой спортшылар. Салмақ түсіреді 18 кило, 6 кило, 10 кило. Белгілі бір уақыт бола ма? Белгілі бір осы уақытқа дейін осындай салмақта? Әрине, жарыс болардан бір күн бұрын салмақ өлшенеді. Түстен кейін өлшеніп, содан кейін ертесіне таң ата жарыс басылады. Яғни ол бір күнде осы 8 кило қуып келіп, үлкен салмақты түсіріп, оны жинау өте қиын. Әрине, кейір әсерін береді денсаулыққа, кейде сол қалай айтсам екен, кері әсерін береді, яғни спортшы келесі ертесіне жарысқа шыға алмай қалуы мүмкін. Сондықтан барлығын мөлшермен жасау керек, иә, уақытпен. Ал сіз қанша келіге салмақта? Мен қазір таңда 56 килограмм салмақта файтинг бөліміне өнер көрсетем. Яғни мен ондай қанша көп салмақ түсірмеймін. Мен бір 4-5-6 кило салмақ жобасында ғана қолайым. Бұл жарыстан өзіңізге алған тәжірибе қандай? Әрине, әрбір бізде әрбір жарыс бір айлық жаттығумен тең деген сондай бір өзіміздің сөзіміз, ағайымыздың, Айбар Есенғалиев ағайымыздың өте тәжірибелі сөзі. Яғни бұл жарыс өте, жаңа атап өттім, қазақ спортшылары үшін өте табысты болды. Яғни біз еуропалықтарға қарсы тұра алатынымызға, осындай қазақ спортшыларының осындай деңгейде екеніне дәлелдедік. Бұрын қазақ спортшыларының кішкене менсінбеушілік болатын, қазір қазақ спортшыларын, яғни тең дәрежеде, яғни асып түстік десек те болады. Әрине бұл жарыс өте үлкен тәжірибелі, маған жас спортшы ретінде өткен тәжірибе берді. Және алдағы жарыстарға ерік жігер, осындай алдағы келе жатқан ағаларымның жеңіске жетіп чемпион болып, олардың сол жердегі көңіл күйлері, эмоциялар десек болады. Сондай бір эмоция, яғни әрине кім жеңісті кім қаламайды. Сондай бір менде болсам екен, осындай мақсатқа жетсем екен деген ойлар туды. Және ол жерде, яғни қалай айтсам екен, яғни ол жерде жарыс бәсеке екі адамның, өте мықтылар жиналған әрбір елдің. Мықтылардың айқасы, яғни мықтыға осындай әдіс жасауға болады екен, осындай құпия әдістер бар, соларды көруге, сондай бір сезінуге жарысты. Алдағы келе жатқан жастар арасында әлем чемпионатына чемпион болуға маған деген бір мақсат қойылды. Бұл қола медаль сіздің қоржыныңыздағы әлемдік чемпионаттағы алғашқы жүлде ма? Бұл ересектер арасында алғашқы жүлде ма? Әрине, жастар арасында былтырғы өткен әлем чемпионатында осындай қола жүлдеге ие болған. Оның алдында, яғни жасөспірімдер арасында күміс жүлдем бар. Бұл ересектер арасында алғашқы жүлдем. Ал жалпы джиу-джитсу спортынан жарыстар өтіп тұра ма? Қаншалықты жиі өтіп тұрады? Джиу-джитсу спорты, яғни елімізде әрине жарыстар көпте өтіп тұрады. Жыл сайын кезекті Қазақстан чемпионаты және де Қазақстан кубогы ересектер арасында. Ал жасөспірімдер, жастар арасында әрине жарыстар көп. Облыстық, республикалық турнирлер өте көп болады. Қазіргі таңда біздің джиу-джитсу федерация бөлімі осы спортты даму түрінен рейтингтік турнирлер өткізеді. AGP, яғни Open маттар өткізеді, бұл айтқан ашық маттар. Осы джиу-джитсу спортын дамытуға, яғни өте жасөспірімдер көп. Атырау қаламызда осы әрбір жыл сайын кезекті клуб ашылып, жаңадан
жақсы мамандар пайда болып, яғни жастарды бүлдіршіндерді осы спортқа баулып жатыр. Сол сайын дамып келе жатыр. Ал осы додаға іріктеу болды ма аймақтық, әлде бұрыннан бері жаңа көзге түсіп жүрген? Әрине, бұл додаға еліміздің әрбір облысы өзінің мақтыларына келеді. Мақты деген мен бе деген спортшылар бір жыл бойы дайындалып, өзінің бағын сынайды. Сол жерден топ жарып шыққан спортшылар ересектер арасында әлемдік додаға жолдама алады. Және де тек әлемдік дода емес, Азия чемпионатына да жолдама алады. Азия ойындарына, яғни бұл жыл сайын, яғни баратын спортшылар өзгеріп тұрады кейде. Бірақ мықты спортшылар өзінің тыңғылықты жаттығуын жасап, мықты қалпын ұстап тұрады. Әрине, оны ұстап тұру оңай емес. Ең бірінші чемпион болу оңай, бірақ чемпиондықты ұстап тұру өте қиын. Жасөспірімдер арасындағы додаларға қатысып, енді ересектік жаңағы додаларға бақ сынайтын жас спортшыларға қандай кеңес бересіз? Кеңес бересіз, мен кеңес бергенде сол спортшылардың қатарында өзімде бармын. Бірақ енді жасөспірімнен бізде үш бөлімнен тұрады. Жасөспірімдер, жастар, ересектер. Енді жастардан ересектерге ауысатын спортшыларға қатарындамын. Бірақ енді оларға қалай айтсам екен, өзім жетпеген нәрсені қалай айтамын. Бірақ жасөспірімдер мен жастардан ауысқан спортшыларға айтарым, тыңғылықты, яғни жаттығу, жаттықтырушының көрсеткен әдіс тәсілдерін тыңғылықты тыңдап, қайталай білу. Және сенім көптеген жарыстарға қалмау, шамаға келгенше. Басқа тек тәртіпті ола білу, өзінің күшін, мақсатын басқа, яғни зиянды нәрселерге жұмсамау. Және осы спортпен тыңғылықты айналысып, осы спортты тастамаса, осы адам яғни бір салада жүрсе, соның түбіне жетістігіне шыңына шығады. Ғибрат, енді бүгінгі біздің студиямызға келіп, ат басын бұрып сұхбат бергеніңіз үшін сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Жалпы енді біз өзіңіз білесіз, сіздердің жаттығу залға барып, арнайы сюжет дайындаған болатынбыз. Кезекті енді сол сюжетке берсек. Құрметті көрермен, әлемдік додаларға біздің атыраулық спортшылар қалай дайындалады екен, оны білу үшін біз арнайы барып бейне сюжет дайындаған болатын, біз ендеше экраннан алыстамаңыздар.